Армысыздар, бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, құрмет орденінің иегері, дәстүрлі әнші Рамазан Стамғазиев. Рамазан аға, қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай аға? Жақсы. Демалып келдіңіз, жақында Инстаграмнан көріп жатырмыз. Жақсылап, күш жинап, жұмысқа кірісіп жатырсыз ба? Бұл енді біздің жылдағы мынау дәстүрге айланып кетті ғой. Мынау бұрын соңды мұндай демалыстарға көп бара бермейтінбіз. Қазір мынау 50-ден асқаннан кейін, құдалы құдамдалы болғаннан кейін өмірдің үлкен ағыс алып келеді екен. Аянбай қызмет жасау керек. Соның адам сияқты жаңа жылдың басында жақсылап тұрып бір апта 10 күндей демалу керек. Соң қайт тірлікті бастау керек. Енді ол әрине адам үшін өте пайдалы ғой. Жыл сайын барып демалып, өзің жаңағы денсаулығыңа қарап, адамдармен араласып, бір миды тынықтырып дегендей. Аңшылыққа шығып жүрсіз ба? Аңшылық дегенді бұрынғыдай емес, қазір қойдым деуге болады. Неге? Өйткені енді біріншіден уақыт жоқ. Таңнан кетіп, кеште қайтып. Қазір енді аға қыс мезгілі, той маусым емес. Ол енді баяғыда жастықтың желігіменен дүрілдетіп кеттік десе, атқа мініп те, көлікке мініп те жүріп кетеміз. Қазір енді көбіне уақыт бола бермейді. Екіншіден сондай бір әуестік дүниені тоқтаттым. Енді аға Мейрамбекті әншілердің королі дейді, сізді беташардың королі дейді аға. Сөйтіп айтшы ма? Иә. Осы уақытқа дейін қанша келіннің бетін аштыңыз аға? Енді мен соншалықты бір бәленбай адам деп санаған емеспін біріншіден. Бірақ менің ең алғашқы беташарым 1984 жылы ең алғаш келіннің бетін ашты. Содан бері тоқтаусыз. 84-тен бері. Ой, онда талай келіндердің бетін ашып аға. Табақтан бөлек қанша гонорар аласыз аға? Мен енді халықтың бергені бөлек. Табақтағы түскен өлең Құдайдың бергені ғой ол. Бүгін бір тиын, ертең екі тиын берер. Жалпы адамдардың жағдайымен санасып көрем. Менде бір қатықпаған, мынандай баға жоқ. Осыны берсең ғана барам, әйтпесе бармаймын деген. Келісіп жатса, ақшасын берер, келіспесе, жағдайын айтса, былай да бара беремін. Қазір аға мынау өзіңіздің інілеріңіз бар, жаңағы бет ашып жүргенде мына нәрсеге көбірін жет. Қазір той иелерінің көбісі табақ бізде қалады деген әңгіме шығарып апты. Енді аға бұл атам заманнан бері бет ашқан ақынға ат мінгізіп шапан жауып жіберген ғой енді. Елдің қалтасындағы 1000-2000 теңгені есептеу қаншалықты дұрыс ақ осы тойдың? Кейіннен келген үрдіс қой, мына кейіннен кім біледі енді, бұл анадан мынадан деп айтпай ақ қояйық. Мына кейінгі кездерде осындай бір дағды келді. Өйткені жаңағы арзан қол, соның кейін жаңағы түскен ақшаны өзімізде қалсын деген сияқты нәрселер. Бірақ енді өзің айтып отырғандай, баяғы сал серілерді, ауылдың ақсақалдарын, мысалы батагөй ақсақалдарды шақырып батасын алады да жақсылап тілегін тілеп бата берген адамның өзіне де арқасына шапан жауып солай шығарып салады, құрметтеп жаңағы асын беріп дегендей. Жол тілейді қазақ, ырымдайды. Мына бала келініміздің жолы ашық болса екен, жастардың жолы ашық болса екен деп тілеу тілейді. Соған кәдімгі жолы бар, орны бар, абыз, жаңағы сөзі өткір, салмағы биік. Сондай үлкен, жас үлкендерден жаңағы көпті көрген адамдардан бата сұрап, арқасына шапан жабады. Сол сияқты ең алғаш табалдырығынан аттап келген адамды елмен таныстыру, ағайын туысқанмен таныстырып, ол енді бет ашатын адам өзі мен ашам деп жүгіріп бармайды, оны арнайы шақырады өздер. Сөйтеді де ақын болсын, жаңағы өнерпаз бәрін таныстырып болғаннан кейінгі берген көрімдігіне таласу деген ол. Ол енді біз дәстүрде жоқ нәрсе. Бұны кейіннен әйтеуір бір шығып жатқан бір өздерін шығарып алған. Маған да түседі мысалы. Табақты мен ала қояйын деп, да менің өзім енді ондайға келісе қоймаймын. Бірақ сол мен танитын адамдарға менің керек десем бастықтарым деген шығады дейді. Соның кейін енді адамның сол мен кейде ойлаймын, егер жағдайы жоқ болып жатса, шамасы жетпей жатса, мен түсінемін ондайларға, мен көз жұма қараймын.
Ал енді барсаң жағдай тіреп тұр, аспан тіреп тұр. Әрбір баласы әрбір жерде жұмыс істеген. Бір адамның өзіне мысалы 25 мың теңгеден 30 мың 40 мыңнан төлеп дастарқан ақты төк жататын адамдардың кейде пейілінің тарылатынын қараған кезде өзім іштей ойлаймын, бұл қазаққа не болды? Енді жаңағы бата берген ақсақалды бата беріп болғаннан кейін қайтып шапанын сыпырбаған сияқты ғой. Дұрыс айтасыз аға. Мынау қазір аға бәрі той болып кетті мысалға да. Қазір екінің бірі асаба болып кетті аға. Сөйлей алсын, сөйлей алмасын, ана YouTube-тан әр тамададан бір-бір жұлып алады да. Программалар бар. Программалар аға. Осы қаншалықты дұрыс аға, осымен біз тойдың бір бұрынғы кереметтілігін, қадірін жоғалтып алған жоқпыз ба? Жоқ, енді мысалы біздерде бір қалыпқа түскен өзгермейтін сценарий ғой. Не істеу керек аға, өзгерту үшін? Ол бір өзгеріс табу керек деп айтамыз, бірақ соның бір кілтін тауып отқан тамадаларды көп кездестіре қойған жоқ. Бізде қазір тамадалардың негізгі стихиясы, негізгі жолы қазір шоу программамен қалай қол соғып қарызға қол соғыңыздар деумеден бір шоу программаменен әйтеуір елді дабырлатып билетіп өткізу ғой. Ал енді мына менің таңғалатыным, мына арқа төсіндегі мен 2-3 тойға бардым. Сонда мына Созаққа бардым, мысалы Сызған деген ауылдарға, иә. Сонда кәдімгі домбырамен өткізген. Күй тартыс жасап, әншілерді ортаға салып кәдімгі. Мен мысалы Қарағандыда бір жол түсіп, бір тойға бардым. Барсам таза кәдімгі. Домбыраны алып алған, Қарағандының керемет әншілерін жинаған солардың ортасына түсті. Сонда жаңағы сұрайды, Мәдиден сұрайды, Ақан Серіден сұрайды, Біржан Салдан сұрайды, Иманшыптен сұрайды кәдімгі. Сол айтқан әндеріме, мысалы, сол бір тойдың ішінде 4 ат мінгізген уақыт болды. Жігіттер сөзінде тұрып әкеп салды соның бәрін. Атадым деп, бірақ ертесіне телефон алмай қойып жоқ. Кәдімгі олар, мен артынан байқап қарадым. Сондағы ана тамадалардың сөзді түйіндеп тастауы, сөзді астарлап сөйлеуі, сөзді еститін құлақтың санасына сіңіру. Баяғы мынау Алатаудың етегіндегі, Шыңғыстаудың етегіндегі ана шақшаны тертіп қойып, бір анау аржақтан толғап сөйлейтіндер бар ғой. Жыраулардың мәтінін алып келіп, солардың ой толғаныстарымен алып келіп, бүгінгі күннің нәрсесімен көмп көріп салу, адамның жалпы табиғатын ашып сөз сөйлеп беру, оның ішінде сенім жалаң мақтау емес. Сондаймен астарлап тастаған, ананың арғы тегінен шығып атқан адамның соны астарлап сөйлеген кездегі қарап отырсаң, қазақтың қандай керемет үйренетін нәрселері бар деп таңғалдым. Ондай балалар бар. Ал енді қалалық стильдегі тамадалардың көбісі мынау жаңағы бір бұта бой күнделікті жаттанды, екінің бір айтып жүрген, бірінен бір ұрлап алған, бірінен бір көшіріп алған. Сол күнделікті айтып, ол тамадалардың тойға бар не айтатын жатқа біліп отырсыз. Қазір мынаны айтады дегенде. Жақсы аға. Сіз өз мекемеңізде орысша келген хатқа қол қоймайды деген әңгіме бар аға. Бұл қаншалықты рас аға? Жетті ма не сондай хабарлар? Жоқ, енді былай ғой, мысалы мен бір 7 жылдай Темірбек Жүргенов атындағы қазақ ұлттық өнер академиясында дәстүрлі музыкалық өнер кафедрасының меңгерушісі болдым. Біздің кафедрада 100% келген қазақтар жұмыс істейді. Ол жерде әзіргі күнге дейін 8-9 мамандық ашылды. Бәрі біздің қазақтың ұлттық аспаптары, ән деген нәрселердің бәрі қалыптастырып кірген. Қабылданып атқан балалардың да бәрі қазақтар. Түсінген біздің басшымыз да қазақша, тілі қазақша шыққандар бәрі. Біздің проректорлердің бүткіл оқ жұмыс негізгі басшылардың барлығы қазақтар. Көтерген әңгіме деңізші. Енді бізге анау министерствадан қағаздар түседі кілең орысша. Бірақ заң бойынша екі тілді ұсыну керек қой. Сондықтан мен кей кездерде сол жаңағы келген қағаздарды алғашында мен тұтас қайырып жібердім. Қазақша мәтінін әкелетін. Қазір қалыптасты бәрі. Әр мекемедегі өзіңіз сияқты сөйтіп қайтарып жіберетін болса, ендігі барлығы қазақша міндетті түрде сөйлейтін еді.
Мысалы, біздер осы күнге дейін айтамыз, кезінде заң шықты ғой, сіз машинеңіздің тонировкасын аласыз деген. Иә. Иә? Алдыңыз ғой. Алдық. Ремен тағасың деп тақтыңыз ба? Тақтық. Заңда иә, сол сияқты адамдар. Енді осы жерде орысша дейтін не, ол министерстводан міндетті түрде сізге орысша қағаз келеді, бірақ оларда да кейде қос тілді жібереді. Ал енді қазір көптеген оқу орындарында, мысалы, ке болмаса басқа бір орындарда байқайсыз, 100% қазақ ұлса дұрыс сөйлейді. Алдында қазақша жазып берген қағаздың өзінде, сөз қазақша жазылып тұрған қағазда дүниені оқи алмайды. Өйткені енді оларды кінәлай алмайсыздар да. Бірдеңе деп айтуға да шаршадық халық. Өйткені адамның өзі ұяты білу керек, ары білу керек. Тәуелсіздіктің туы көтерілгелі қанша жыл болды, қайда отырсың, мына аспан, мына жер, мына айнала кімдікі деген нәрсеге өзі ойланып қарау керек қой адам деген. Иә. Сондықтан алғашында болған, қазір жақсы қазақша бар. Бір жолға қойылды. Қазақша, ең алдымен қазақша береміз, кейгіздерде сұрау аттары болсы бі, бізге тіпті министерстваға жаңағы қос тілді жазу керек дейтін болса, онда аудармаға береміз, аударып береді өздері. Жақсы аға. Әміре фильмін көрдіңіз ба аға? Әмірені толық көргім жоқ. Көрген жоқсыз. Оны Санжар Мадиев бауырыңыз орындады. Бірақ... Нені орындады? Әміренің главный рөлін, басты рөлін сомдады ғой, сомдады. Кім лайықты жақсы ойнап шығар еді деп ойлайсыз? Әмірені ма? Біз көрдік Әмірені. Бірақ қарап отырып біз Әмірені көре алған жоқпыз ана кинода. Мен енді ол киноға сәті түспеді басынан аяқ көруге. Шақыру алдым көруіне. Онан Жарқын ағамыз марқұм көзін тірі кезінде балаша қуанып кеп бәрімізді шақырды. Бірақ осы күнге дейін міне қазір сен айтып отырсың ғой, қазірге дейін енді есіме түсіп толыққанды көргенім жоқ. Бірақ біздің әріптесіміз, інішегіміз мына Қарағандыдағы сержан Мұсайынов әнін орындағанын білемін. Өйткені антологияға да сол Әміре Қашаубаевтың орындауындағы әндердің толыққанды кәдімгі бүлдіріп алмай бас аяғын сол Әміренің орындауындағы варианттарменен кәдімгі керемет жазғанын білемін. Өйткені оның записьтерін тыңдадым, ұмытпадым. А киноны басынан аяқ көргем жоқ. Аға, өз концерттер жиі бересіз ағасыз. Аралап жүріп. Аудандарды аралап жүріп, өйткені мен өзім қаскелең жақта тұрамын аға. Нелеріңізді, афишаларыңызды көріп, не тұрамыз аға. Шаршатып жібермеймін аға. Енді оны шаршадым деп айта алмаймын, өйткені бұл дәстүрлі орындаушылар, оның ішіндегі әншілер, күйшілер болсын. Осы жылдың, бір жылдың ішінде осы қақыратып, жеке концерт беріп атқан әншілер саусақпен санарлық. Біздің кейінгі кездегі мына Бауыржан Байбек мырзаның келген кездегі ашылған Алатау дәстүрлі театрында бірде-екілі жастардың легі жеке концерттерін беріп қойды, одан кейін тоқтай бастады қазіргі кезде. Өйткені өте қиындау нәрселер бар оның ішінде. Ал енді өз басым енді осы мамандық әншілік деген дәстүрге бет бұрғаннан кейін адам Алла Тағаланың берген бір жасын осы маңлайыңа осы өнерді жазғаннан кейін оның кейін күнделікті әйтеу үйреніп жатқан әнің бар, айтып жатқан, оның кейін артынан еріп келе жатқан шәкірттерің бар. Мысалы, соның бәрін жылда қосылып отқан шәкірттерді үйіп төгіп отырылмаймыз ғой. Оларды да кәдімгі ортаға салу керек, топқа салу керек, сахнаға шығару керек, сахнаның мәдениетін үйрету керек, репертуар таңдай білу керек, олар көпшілікті байқау керек, сахнада қаншалықты репертуарларды жиыстырып шығу керек, қай ортада болсын, сен мүмкін Жетісу өлкесінің әнін айтасың ба, халық әндерін айтасың ба, арқада болсаң арқаның әнін. Сондай нәрсені бұрын соңды біз енді өзім ғана жолдасым ұлтып екеміз жаңағы концерт бере беретінбіз, қазіргі кезде шәкірттерменен шығатын болдық. Шәкірттеріңіз талып шығасыз. Өйткені жыл 12 ай бойғы үйреткен нәрселерің бар, айтып атқан ақылың бар. Негізгі әншілердің үйретуден бөлек оны негізгі жолға салатын практика ғой.
сахнаға шығу, сахнада жүру, сахнада дайыту, сахна халықпенен әншінің ортасындағы алтын көпірді қалыптастыру. Отырған халық нені аңса отыр, нені тыңдағысы келеді. Кей жерлерде сахнада тұрып дайындап келген репертуар сахнада тұрып ауыстырамыз біздер. Өйткені білесің, халықтың тыңдап отырған, ортаның жылжып кеткен, ыдырай бастағанын, бұларға не керек екенін, яғни қысқасы психолог боласың. Соның бәрін құры айта бергенше баланы отырғызып қойып. Сол оқушылармен аралап, шама келгенше әйтеуір мына Алматы облысының айналасын аралап, аудандарды. Оның бүгінгі арнайы шақырылып атқан облыстар бар. Біз сол жылына шамаменен екі жерде, үш жерде шама келсе 5 облысты аралап, арасында жыл 12 айда концерттерімізді береміз. Жақсы аға, сіз архивтерді көп ақтарасыз аға. Ақтарам. Жалпы мынау репертуарыңызда қазақтың жа ұмыт болып қалған қанжаны бар аға, әлі шықпай жатқан көп бар. Кеше ғана мына ғылым ордасында үлкен энциклопедия тұсаукесер болды. Сонда осы күнге дейінгі мына экспедицияларда көп айтылмай қалған, зерттеле қоймаған 700 метр пленкасы жатыр екен. Енді соның ішінен кеше 335 әндірік деп алып шықты. Мәссаған. Ойлаңызшы. Енді осы Құдай біледі деп айтайын, бір екі жыл үш жылдың ішінде Ноғайбайдың әндеген әндер ән табылды. Мысалы осы шығыс Қазақстанда өмір сүрген адам өмірдің соңы Қытайда қалған, сонда жерленген адам. Соны кезінде бір орыстың ғалымдары кеп экспедиция жасап жүріп жазып кеткен. Оны Мәскеудегі үлкен бір журналдарға шығарған. Оны кезінде жуанып аздап шет жағасын жазып кеткен. Одан Илья Жақанов ағаларымыз жазған. Сонымен Ұмыт Жабулы Қазан Жабулы қалған. Сол кісіні қарасаңыз, Ноғайбайдың бірақ жалғыз әні қалды. Көзінде Ноғайбайдың айран тамған, өзінде жоқ айраны қайдан тамған, өзінде болмаса да елінде бар, жүргенде іркітпісіп сонда тамған. Болсам да көзім соқыр Ноғайбаймын, ішінде шаршы топтың жоғалмаймын. Алдына ағалардың ән шырқатып, құрбыдан шыты орамал неге алмаймын деген жалғыз әнмен. Мысалы осы сияқты әндердің көпшілігі әлі архивте жатыр. Мысалы Молдабайдың әні деген әнің екінші вариант әндерін шығып жатыр. Құлтуманың қаншама әндері шығып жатыр. Мысал жалғыз Абайдың сегіз аяғын айтып жүрсе, үш-төрт варианты шығып жатыр. Сол сияқты жетіп артылады. Біздің мысалы анау Қазақ радиосының алтын қорында, орталық қорларда мысалы, архивтерде. Түсінгі біздің мына оқу орындар Құрманғазы атындағы консерваторияның үлкен лабораториялары жатыр. 30-60 жылдай бұрын жиналған экспедицияның қаншама нелері жатыр, пленкілері жатыр. Оны қаттап, қазіргі форматқа ауыстырып, оны цифровой неге түсіріп, оны қаттама жасап, бүкіл кітапқа енгізу деген жұмыстар жүр. Оған сол архивтің барлығын қазіргі заманға лайықтап жасатуға көп қаржы кететін шығар аға. Қаржы енді шама келгенше бөліне ме сол бізде бөлініп отыр ма? Бөлініп жатыр. Азды көп бөлініп жатыр. Соның шағын ортаменен қазір экспедицияларда жүр. Соның бұрынғы уақыттарда көпшілігі біздің уағымызда орындаушылық бағытқа қарай бағытталды да біздер табылған әнді орындап солай жүріп жүретінбіз. Қазіргі кезде ғылымға да бет бұрып кетті ғой. Қазіргі біздің оқушылар тек қана орындаушылық емес, ғылымға да бет бұрды. Бұлардың мысалы Жүргенов атындағы академияда біздің жаңағы дәстүрлі музыкалық өнер академиясының үшінші курстары жыл сайын мысалы экспедицияға шығады. Бүткіл Монғолияға, мына жан жақтағы қазақ ағайындар тұратын жердің бәрін экспедицияға үшінші курстар барып келеді практика ретінде. Одан тауып келген дүниенің бәрін бізде лабораторияда жалпы кеңестен өткізіп, соған керек дүниелердің бәрін нотаға түсіріп, партитуралар жасап, оны ансамбльге беріп, оны оқу жұмыс бағдарламасына керек табылып келген материалдарды қолданады. Сондықтан тыныш жатқан дәстүрлі орындаушылар жоқ. Бәрі қыбырлап жатыр. Бәрі оқулық жазып жатыр. Хрестоматиялар жазып жатыр. Мектеп үлгілерін жасап жатыр. Кешегі күні мысалы Талғат Мұқышев дейтін азамат сыбызғы үйрену мектебін жазды. Бүгін осы күнге дейінгі мысалы
Краснов, Әлкей Марғұманнан бастап ақселеулердің ағамыздың кейінгі заман көптеген мысал Болат Сарбаевтардың еңбегінің сараптап алып келіп үлкен оқулық жазған адамның бір сол Талғат Мұқышев. Олар да қазір мысалы электронды кітаптар шығарып жатыр. Оның бәрі мысалы мына ақпараттық жүйелерде болмаса ана өзінің парақшаларында тұр. Кез келген планетадағы адамзат тауып алып, мысалы сыбызғаны қазақтың кім екенін, оны орындаушылары кім, зерттеушілері кім, қандай күйі болған, бәрі тұр. Жақсы аға, енді жалпы арамыздан Стамғазиев, Дариға Дәурен әні екеуі егіз ұғым аға. Дейді ма? Дейді ғой, ел айтады. Дариға Дәурен десе, арамыздан Стамғазиев, арамыздан Стамғазиевті аталса, бірден Дариға Дәурен әні еске түседі. Биыл 20 жыл толды ма? Дариға Дәуренге, 2000 жылдары шықты. Иә, 20 жыл толды аға. Әлі халық арасында айтылып келеді. Құндылығын жоғалтқан жоқ. Барған жерде сұрайтын шығар обязательно аға. Міндетті түрде. Осы әнді. Онсыз жібермейді ғой. Жаңа бір форматта болмаса клип түсіргеніңізді де білеміз аға кезінде. Осы әнге. Нағып клип түсірмейсіз аға? Жақсылап. Ол ту ханым екеніңізде. Дариға Дәуренге ба? Иә, Дариға Дәурен болсын. Мысалы өзіңіз. Мен осы клип деген нәрсені жан жақты қараймын. Жақсы жағы да бар. Мысалы адамның жастық шағында, иә, бекіттік заманында клип түсіріп сол архивте қалдыру. Жақсы жағы. Екінші жағы мынандай, мысалы сіз Дариға Дәуренді 6000 адам, 7000 адам тыңдайды клипсіз. Бірақ керек дүниесін табады да, ол біреуі біреуін ұқсамайды. Керек, кімге қандай қажеттілік бар тыңдап отырып, жан дүниесін қандай оймен, қандай әуенді естіп отырып, чипа табады жанына, жан азығын алады. 6000 адамға 6000 түрлі дүние сыйлай алады да естіп отырғанда. Ал енді сіздің түсірген клипіңіз, мысалы, егер де сол әніңізге сай, керемет бір ой түйе алатындай, керек десең әнін алып тастаған күннің өзінде де клипті көріп отырып бір жағдайды кәдімгі түсіне алатындай, өкіне алатындай, қуана алатындай бір нәрселер, бір жаңа тың дүниелер жасайтындай клип болмаса, сіз жаңағы 6000 адамның ой қиялын алып кеп бір нүктеге түйіп тастайсыз. Бірақ сол қажетке жарай ма клипіңіз, жарамай ма, Құдай біледі. Сол 20 жылдық юбилейде деген ғой енді. Рамазан. Ондай бар. Мен осы кейінгі кезде ойлаған, мүмкін оны жаңағы аранжировкаларын басқаға тағы бір жасап ойымда тұр. Оны енді болашақ көрсетеді жатар, бірақ басын бастап та қойдым. Тағы бір аранжировка басқаша. Өзіңіздің әніңіз аға, Мейрамбек бауырыңыз бар, бастаған әншілер өткенде қаламақаға қатысты. Бір шу көтеріп, бір әңгімелер болып жатты. Сіз барсыз ба қатарда? Жоқ, мен де қосылдым, жағдайларын білдім. Бірақ мен ол жақтың мәселесін жақсы білем. Мысалы, біздікі мінекей 4-ші жылға аяқ бастым екен, бізде әлем музик дейтін авторлық қоғам бар. Біз дәстүрлі орындаушылардың біраз сондамыз. Біз мысалы орындаған әндеріміздің қаламақысын мезгілмен алып тұрмын. Жақсы, жақсы беремін ба кәдімгі? Жақсы болғанда енді қаншалықты экранға шығасың, қаншалықты сен әнің эфирден беріледі, соған байланысты. Егер де құр тіркелдім болды, маған ақша кел демейсің ғой. Жоқ, енді осы уақытқа дейін бой көрсетпеген әншілер или той азайып кетті ма, білмейміз ғой, қаламақсында олап шығып неткеніне қарап айтып жатқанбыз ғой. Ол жердегі қоғамдағы отырған адамдардың текетіресін ар жақ бер жағында жүр ғой. Дәстүрлі әншілердің арасында ең жоғары дауысты деп кімді айта аласыз аға? Жоғары деген қалай түсіну болады? Білмеймін, енді биік ноталарды алып айтатын, кең диапазонды деп атады ғой енді. Дауысы ғана ма? Дауысы. Или орындаушылық шеберлігі ма? Орындаушылығы болсын, дауыс жағынан болсын. Бұл сұрақ енді әкең жақсы көресің бе, шешең жақсы көресің бе деген сияқты. Қайсысы мықты дегендей.
Бірінші шешесін айтып көрмейді. Бұл енді менің айналамда жүрген әншілердің бәрі мықты. Өйткен нарықтың заманда осы қарық болмаса да, қолындағы домбырасын тастаған емес. Әрқайсының орны бар, өзінің публикалары бар, өзінің тыңдармандары бар, өзін бағалайтын орта бар, өздерінің шығып жүрген сахналары бар, іздеп атқан халық бар. Сондықтан әлгі өлең айта алмаған абалайды, домбыра тарта алмаған сабалайды дейді ғой. Сондықтан біреуінің даусы екі октава болуы мүмкін. Біреуінің даусы бір жарым октава болуы мүмкін. Сондықтан мысалы еркін шүкімановтар бауырларымыз мысалы, е? Олар симфонистік оркестрмен де, академистік оркестрлермен дұрып өлеңін айтып жатыр. Ерлан Рысқали да сондай айтады. Таян Арқан, Шарылдаған. Нұржан Жанпейісіпті құралқан емес. Семейдің кешегін, Қызылорданың, Талдықорғандағы оркестрлерімен, отырар сазымен мені концерт берейін деп отыр. Әсет Найманбаевтардың әнін айту деген ол әншінің әншісі айтады ғой. Тілеулес Құрманғалиевтар Шалтабайдың әнін айтқанда, Кененнің тік шырқауларын айтқанда, оған да әншінің үлкен сапта тұрып, бұған асқатқан әншілердің баратын жерінде жүрген әншілер бар. Ардақ Исатаева досы емес. Сондықтан айналамыздағы әншілер мынандай стандарт, кәдімгі бір оперный әншілерде мен бәленбай, октаваның бәленбай нотасын алсам болды, мен әншімін деп санамайды олар. Олардың репертуарындағы әншілердің әншісі баратын репертуарда егеріп, сол сахнада алып жүрген әншілердің бәрін мен мықты әншілер деп санаймын. Енді аға, мына сұрақ енді жауыр болып кеткен шығар. Жалпы эстрада мен дәстүрі осы эстрада әншілеріне жылда бір неше түрлі байқау телевизордан да айғайлап көрсетіп жатады аға. Неге осы дәстүрлі әншілердің бір байқау жоқ, бір премиясы жоқ? О, биылғының ең үздік дәстүрлі әншісі мына кісі деген секілді. Оны телевизордан насихаттап, оны бір орталық, продюсерлік орталықтар қозғап, болмаса бір мына әрбір арналардағы отырған басшылардың кәдімгі санасында, жүрегінде бір ұлттық, өзіміздің ұлттық өнер ғой деп бір жаңа ашитын орта болмаса, сіздің екі адамның, үш адамның айғайы ешқайда бармайды. Жоқ, дәстүрлі әншілер көп қой. Бар ғой. Қолға плакат ұстауға. Ол құр айғайдан гөрі, мысал, анау жазып атқан екі кітап шықса, сол ғасырлық дүниеге қызмет жасайды. Біздің дәстүрлі орындаушыларда мынандай арзан атақ құмарлар, арзан айғайлаушылар, өзін өзін көрсетушілер, кішкентай ғана бір кішкентай жылт еткен дүниені мен осындай жасап жатырмын деп осы кеуде соғып шығатын қасиет жоқ оларда. Оларды іздеген адамдар, оларды түсінген адамдар рухани байлық алатындай, ғасырлық келе жатқан, ғасырдың ғасырынан келе жатқан төл дүниемізді қамытын киіп, соның көшін тартып жүрген әншілер бар. Сондықтан оларды іздесең табасың, іздемесең қазақ деген ұлт тұрған кезде бірге өмір сүретін әншілер ғой. Жақсы аға, шәкірттеріңіз бар көп. Солардың алты жігіттен құралған Алатау серілері деген қазір сұмдық шығып жатыр аға. Клипін де түсіріп қойдым Молдабайға. Сіздің шәкірттеріңіз ғой бәрі? Бәрі емес, бәрі болғанда енді мен... Мақсат ақаным бар ғой, не? Жоқ, ол енді барлығы шәкірт, рухани шәкірттерім мен. Өйтетін себебі біздің қолдан шықты олардың бәрі. Біздің оқу орындарын бітірді, бір-бір мұғалімнің алдынан өтті. Оларда жаңа мен айтып отырған үлкендердің қатарында сапқа тұрып, үлкен мұғалімдердің алдынан білім алып, көзін ашып, арғы тегі қайдан келе жатқан дүниені білетін сауатты әншілер. Жалпы ұнады ма аға? Топтың шыққаны, орынды нелері? Әрине, ол жерде шыққан балаларым Құрманғазы атындағы консерватория менен Жүргенов атындағы академияның балдары. Жаңағы театр ашылған кезде осы жан-жақтан әншілерді сүзгіден өткізіп алған кезде сол балалар. Бұлар тек не емес, орындаушы ғана емес. Бұлар ананың ортасынан біраз магистратура бітіріп тастағандар. Оны кейін бұлардың көпшілігі байқайсыз ба, қойылып жатқан қойылымды негізгі рөлдерді ойнайды. Сондықтан жаңа бағытта, жаңа бір лаулап өсіп келе жатқан жас перілер.
Серлер, перлер. Жақсыға қазір мынау. Серлер мен перлер. Өзіңізді Instagram деген жақсы болды ғой аға. Кімнің қайда жүргенін, қайда демалып жатқан, кіммен жүргенін байқап көріп отырамыз. Құда-құдағыларыңыз бен аға, татулықтарыңыз бір керемет. Қазір өзі қоғамда болсын, екі жас үйленсе, сол тойында жолығады. Бала дүниеге келген кезде бір жолығады да, құда-құдағыларың бір етенесіздер сияқты араласып жатқан неген саяқ көріп жатамыз да. Осының сыры неде аға? Біз енді осы құдаммен де, құдамның құдасымен де біз осы балалық балдәуренде Алматының бір тұрғыны болсақ, Алматыда оқысақ, Алматы деген Алматыға жетуіміз керек. Біз сол кезде сол жастар болып атсалысамыз деп 1987 жылдар осы Алматыға кеп танысқан жігіттеріміз. 87 жылдан бері өгізі құдай емес тұр, құда боламын деген ойда да жоқ шығар өгізі. Дос болатынбыз. Дос. Аға. Сөйтіп ол жігіттерменен өздерімен ғана емес, біз туған туысымен де, олардың жекжаттарымен де, әулеттерінің, олардың немен тыныстанып, біз немен тыныстанып жатқанымыз бір саусақтай білетін орталар. Біздің балаларымыз мысалы бұрын соң кішкентайынан бастап жетектесіп бір өсіп жүрді. Шетелге барсақ та бір-бірін аманаттап, көзің қырың салып жүріңдер деп қасына бақпайтынбыз. Біреу жығылып алса, екіншісі барып тұрып кетеді. Бірінің үсті былғанып жасы екіншісі кеп қағып сілкіп түзеп қоятын. Кәдімгі бір-бірін үлкенінен бастап кішісіне дейін түсінген. Біз өзімізде сол шылқамайға шылп ете түскеніміз жоқ. Алматыға келіп квартирада жүрдік, үй алдық. Аш қалғанда бір-бірімізден қарызға ақша алдық. Бір-бірімізге көмектестік, бір-бірімізге сүйеу болдық. Бір-бірімізді іздеп жүретін жағдайға жеттік. Аяғына келгенде құдалы құдамдалы болдық. Кәдімгі дастарханымыз ортақ, қарағазанымыз ортақ, сарсам орнымыз ортақ. Сондықтан ол кісінің үйлеріне келіп жатқан кісіге мына сіздің кіміңіз демейміз, бәрін танимыз. Екі жас өздері қосылды ма, или сіздер ыңғайладыңыздар ма? Қазіргі заманда балаларға сен ананы барасың, ананы аласың десең, кім көнеді? Бұл балаларды оқыған, тоқыған, айналасын біледі. Жақсы ортадан шыққан. Бірақ бір ауыз айтылған шығар енді. Қалжыңдап па шешелері айтты ғой енді, осы қызды аламыз, осы біздің деп жаңа кішкентай кезінде. Маған жақсы келін болады деген секілді. Иә, жаңа кішкентай кезінде ол туып, менің келінім кім болады десе, сол айкомыз мен боламын дейтін. Сол қалжыңдап маңлайынан сүйіп сөйте, соны қазір айтады, папа дейді, мама дейді, мен сол кезде келін деген неме екенін білмеймін. Әйтеуір жақсы көрсе кәмпит береді екен ғой деген сияқты, мен боламын деп айғайлай беретінбіз дейді. А кейін біздер енді араластық қой, оның балалары да көзі ашық қой. Жан жағындағы ортаны көреді, араласып жүрген балалар бар, олардың өмірі не болып жатқанын біледі. Соның қол ұстасып алдымызға келіп бата сұраған кезде біз айттық, құшақ жайып қарсы алдық. Енді құдамның, Алтай құдамның, Алтай Нұрқанұлы ғой. Бұл кісі Талдықорғаннан, Сарқаннан, оның ар жағында Аманбөктер деген жерден. Енді құдамның құдасы Бауыржан дейтін азамат, ол мына Балқаштың жігіті. Ол да өзіміздің араласып жүрген жігіттеріміз. Құданы өзіміздің достарының арасына қазірден бастап іздей берейік баға. Дұрыс болма негізі. Баяғы Алшынбай мен Құнанбайдың құдалығы сияқты, Абайдың баяғы ділдаға түскен сияқты. Біз енді балаларға бас көзсіз бар банан аласың дегеніміз жоқ. Өздерінің арғы жан дүниесі қабылдады. Біздің тату жүргенімізді көрді. Біздің бір жұтым суды достармен бөлісіп ішетінімізді білді. Біздің ортамызда жақсы-жақсы орта бар екенін сезді. Ортада балалардың табиғаты өздеріне жақын екенін сезген болу керек. Қазір мысалы немерелер бар ортада. Таласып анау алып кетеді, таласып бер жағымыз алып кетеміз. Бар дүние болса алып келеміз, соларға береміз. Бір жаққа Астанаға тұрады ғой балаларымыз. Баратын болсақ бірге кетіп қаламыз. Балалардың үйінде жатамыз, қыдырамыз. Енді қазір өмірде содан басқа не қалды өзі? Татулықтан басқа. Бірліктен басқа. Сен мысалы балаңа ақыл айту үшін, балаңды жөндеп тәрбиеге салу үшін алдымен өзің көрсетуің керек қой, кім екенін. Сонда сен айтпай ақ қой, олар біледі. Сен істеген шаруаң басқа болып, оларға ақыл айтып отырсаң, ол бала саған сенбейді.
түсіндіңіз ба? Сондықтан адам ұрпағын ақырын жолға салу үшін алдымен өз сөзбен емес, мен дейсің ғой, көрсету керек деп ойлаймын. Отбасыларыңыз аман болсын аға. Рахмет. Баянды болсын барлығы. Сол сұхбатыңыздың соңғы нүктесі болсын аға. Жалпы осы жасқа дейін аға сатқындық бар, құрметте де, қошеметте де барлығын көрдіңіз аға. Не түйдіңіз аға? Жалпы қалай екен өмір сүру? Қиын ба, оңай ба деген секілді? Ол айтты ғой, абай айтты ғой. Атымды адам деп қойған соң қайтып надан болайын. Адам алдымен адам болу керек. Жаңағы егер адам шынымен де адам болып қалыптасқан адам ортаны сезеді. Өмірде әр нәрсенің әліптің артын күтеді. Жақсының жақсы екенін біледі. Оңы мен солын таниды. Шындықты жақсы көріп тұрады ғой. Ойға түйген нәрсе сол, ең алдыменен сен өнерпаз болсаң да, сен әлемге атың мықты ғалым болсаң да, сен әлемді сілкіндірген әнші болсаң да, кім болсаң ол бол, соның алдындағы тұратын ең керемет нәрсе бұл адам кешілді. Адам болсаң, адам сияқты қалыппысыз. Осын түйдің. Балаларыма да айтам, шәкірттеріме да айтам. Алдымен адам болып қалыптасыңдар, соның бүгін әнші боласың. Бірінші адам болып қалыптасып ал, содан кейін маман боласың дедіңіз ба? Сондай. Жақсы аға, сұхбатыңызға көп рахмет аға. Уақыт бөліп келгеніңізге осындай керемет, жақсы айтқан дүниелеріңізге көп рахмет. Аман болыңыз. Жақсы. Жақсылықта жүздесе берейік аға. Рахмет, жақсы күнді жолығайық.